Kevime opastık jasağanma ökünbeyimin. Sırla sol. Üşüktasam da ömürümde kevime opastık jasayım da boylamapın. Kevime notas kanma 2 jıl boldı. Osa azgana uaqta köpte görbül gürdük. Alğaşında Almatının şer şağınan peter jıldap, otbasılı ömürden ıstığımen suğuna tetep berip jürdük. Qostay bilmede tırsaqta, ayranda yoğan otbasılı bola bildik. Dese de, balalı bolıp yürmay koydı. İşte jatkan 3 aylık balam tüsüp kalıp kattı qıynaldım. Sodan kiyin biraz emdelüge uaqt ketip, qayta köterüge asıqpadım. Kevim barınşa koldauğa tırsta. Ekevimiz jas künimizden birge jürüp, birge boy tüzegen bolatınbız. Tırmız kurmay tırıp siyem kevim degen jigitim, üylengenden kiyin əp sätte özgerip şıga geldi. Kız gelinçektirden osu sözü jiye istiuşedim. Öz basıma kelerin qaydan bileyin. Minezi jaysa, bärinin qamın jep jüretin süygenim, mağan ğana tiesli bolmay şıqtı. Üylengenden kiyin Mädina isimli kızbın köngül jarastıp jürgenin bilip koydum. Onu qaydan bilin deysi qoy. Kevimdi jumısınan saparlarga jiye jiberip turadım. Sonday bir saparlardan kelgende, kiyimderin aqtarıp otırıp arasından müşe qap tauıp aldım. Är jağın aytpasam da belgili. Tamağıma tas tirelgendey boldı. Dəl sol sätte özimdi onun alında qalay ustarımdı bilmedim. Qulaq qorğan tanaday tınıştık ornap, men sol tınıştıkta tek özimnin demimen seze aldım. Ekeumiz mängi bir-birimizi süyüp etemiz. Bir-birimizge ğana tiesli bolamız. Bala künnen kele jatkan pek mahabatımızı ölelgenşe saqtaymız degen sözlerimiz qayda qaldı. Müşe qapta tauıp alğan jerime qayta salıp, kiyimderine qolumun ışın tegizbesten jatıp qaldım. Kevime eştenge bildirmeyim dep şeştim. Ünsiz şarşap, ıyıqtap qalğanday jata berdim. Közüm jumulu jatsa da, işim alay dile. Sol günü taŋ atqanşa köz ile almadım. Tünü boyu öz özümen arpalısumen boldım. Kevime degen ökpem qara qazandai. Bir jağınan otbasımı saqtap qalum kerek. Ekinşi jağınan, nege osı men ğana bar jayda oylap, qıynalım kerek degen oy keldi. Ol qızın kim ekenin bilgim kelip, telefonun aqtaruudı şıgardım. Bұрын соңды ондай дейтін болмаған. Кеуімнің оған махаббат балладасын жазып жүргеніне де біраз болыпты. Екеуінің жазбаларын оқып жүрегім қарсы айрылды. Осыдан кейін еркек атаулыға қалай сенем? Кеуімді жек көріп кеттім. Солай сан түрлі ойларға беріліп жүрген күндердің бірінде әріптесіммен сөйлесіп, жұмыста кешке дейін бөгеліп қалдым. Ол екеуміз көптен бері таныс болсақ та, бұрын соңды ақтарылып әңгіме айтпаған едік. Менің жабырқаулы күйімді көріп көмектескісі келген екен. Ержанның менде көңілі барын кейін білдім. Жанымдағы құрбыларым, Ержан саған ғашығау сірә. Ер адама елді жайдан жайын алшықтап жүрмейді дегенде, расымен де олардың сөзінің жаны бар екенін ұқтым. Менің көңілімді көтеру үшін бәрін істейді. Сол күндері жұмыс істелмей шай әкеліп, үйге дейін шығарып салады. Менің әрбір әңгімемді соңына дейін тыңдап, көзіме үзілместен қарап отырады. Шынымды айтсам, кеуімнің опасығына көз жұма қарайтын болдым. Етім үйреніп кеткен шығар. Ол менің үнсіз жүргенімді аңқаулық деп білді ашамасы. Мені ештеңе сезбейтін, аңғалақ, ақмақ әйел болып көрінген болармын. Бірақ, ол менің басқа жанға ғашық болып қалғанымды түсінбейді. Е, жатсам да, тұрсам да Ержаннан өзге ешкімді ойлай алмадым. Оған деген сезімім күн санап арта бастады. Отбасымның барына қарамастан оған берілдім. Жан тәніммен берілдім. Онымен болған сәттерде мені ештеңе де мазалай алмайтын. Ең бастысы мен және ол. Біз біргеміз. Осылайша күндерім өте берді. Мен кеуімен бір төсекте жатқаным болмаса, екеуміз бір-бірімізден алшақпыз деп жүргенімде, ол маған тесе бастады. Ержан мен көңіл жарастырғалы бері өз-өзіме бұрыннан да қатты қарайлап, мүсінме назар аударатын болдым. Қыз күнімдегідей жиек түніді шығардым. Шамасы, кеуім секем алды. Қайда болдың? Не істедің? Кіммен таныстың? Не көрдің деген сұрақтардың астына алып терге бастады. Күнде ашусында келіп, менің ұялы телефонымды ақтаратын болды. Бір күні зыға булығып, мені төсек қатынасына итермеледі. Күш көрсетіп едім, ақыр аяғында өзім таяқ жеп қалдым. Осыған дейін жиналып келген ренішімді сол жерде төгіп салдым. Мен сені сүймеймін. Мен сені сүймеймін, не істейсің бе деп айқайладым. Сөзім оған оқ болып дегенде болды. Дәл сол сәтте тоқтай қалып, жүзіме батырая қарады. Е, не естісең сол. Өзгені сүйіп қалдым. Не істейін деп зар қақсап жыладым. Сенің опасығыңды кешіре алмаймын деп жүргенімде, жарамның емін өзгеден таптым. Е, сенің ашынан жайлы бәрін де білем. Осы күнге дейін сенің саттындығыңмен өмір сүріп келдім.
Үнсіздік. Көзі шаранасынан шығып кеткелі тұр. Серлеп тұрып тіземнен ұстады. Басын төмен салбыратып, біраз үнсіз отырды. Мені кешірші. Осы күнге дейін барлығын біліп жүргеніңді сезбеппін. Мен болашағымды сенен өзге мен елестете алмаймын. Сен болмасаң мен не істеймін? Айтшы, деп салбыраған басын сол күйі көтермеді. Мен енді не істейтінімді мүлдем түсінбей қалдым. Кеуімді де аяймын. Көңілдесі қалталы азаматты осына түсіріп, кеуімді есіктен қуып шығыпты. Осыны ойласам, ол жалғыз қалғысы келмейтін үшін ғана мені ұстап тұрған секілді. Бір жағынан мен де оған опастық жасадым. Опайымыз тең болған секілді. Ал екінші жағынан кеуімнің қылығы болмаса, мен осы күнге дейін одан басқа ешкімді көрмей, әйелдік қызметімді атқарып жүре беретін едім. Айрандай оған отбасының шырқын екеуміз де бұздық. Қиын күндерімде жанымнан табылып, тезірек бас қосуымызды қалап жүрген ержанның ұсынысын қабылдасам екен. Кеуімді жалғыз қалдырсам, оның обалына қалам ба деп қорқамын. Бірақ сүйгенімнен де бас тарта алмаймын. Басым қатып кетті. Қандай кеңес бересіздер? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.